Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына қатысты жүргізіп жатқан тексерісі туралы пікір айтуға ерте. Бұл жөнінде Данияр Ақышев мәлімдеді. Жалпы тексерістің басталуына не себеп болды деген сұрақта жауапсыз қалды. Дегенмен Ұлттық банк төрағасы қордың реттеушілердің қатысуынсыз қаржыны инвестициялайтынын атап өтті. Еске сала кетейік, осыдан бір апта бұрын Ұлттық қауіпсіздік қызметі бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының Қазақстан қор биржасы арқылы 5 миллиард теңгеге Бузгул Аурум жауапкершілігі шектеулі серіктестігі облигацияларын сатып алғанына қатысты тексеріс бастады. Тіпті бұл мәселе бойынша қылмыстық іс қозғалып, тексеру жүргізіліп жатыр. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының өз капиталы барын айтқым келеді. Қазір бізге Ұлттық қауіпсіздік комитетінің Алматы қалалық департаменті тексеріске Ұлттық банк қызметкерлерін тартуды сұрап жатыр. Тергеу аяқталмай, ешқандай пікір айта алмаймын. Бұған қоса Ұлттық банк төрағасы Қазкоммерцбанк төңірегінде алып қашпай әңгімелерге қатысты өз пікірін білдірді. Яғни ол Қазком 400 миллиард теңге көлемінде қарыз алғандығын растады және оның жартысын қайтарып үлгерген. Сондықтан жағдай тұрақты, сәйкесінше алаңдауға еш негіз жоқ, дейді Данияр Ақышев. Расымен де Ұлттық банк Қазкоммерцбанкке 400 миллиард теңге көлемінде қарыз берді. Ал ол банктың қазіргі қарызы 200 миллиард теңге шамасында. Сондықтан алаңдауға еш негіз жоқ. Қоршаған ортаға еш зияны жоқ коммерциялық нысандарға экологиялық талап азаяды. Тиісті заң жобасы мәжілістің жалпы отырысында қаралды. Мысалы, бұған дейін дүкен, шаштараз, тағы басқа табиғатқа залал келтірмейтін нысандар сол ауданға жауапты қоғамдық кеңесің таңдауынан өтуге міндеттелетін. Енді жаңа нормаға сәйкес бұл мекемелердің сараптамадан өту өтпеуін қоғамдық кеңес өзі шешетін болады. Айта кетейік, құжат депутаттардың бастамасымен түзілді. Заңға енетін тағы бір нормаға сәйкес қоқыс өңдейтін орындарда қалдықтарды сұрыптап жою міндетінің уақытын ұзартады. Бұл міндет биыл жыл соңында орындалуы тиіс болатын. Енді бұл талап 2019 жылға шегеріледі. Бас аяғы 4 айдың ішінде төменгі палатада осындай 81 заң жобасы өндіріске қабылданып, оның 51-і сенатқа жіберілді. Қазіргі шақырылымның жұмысын қорытындылаған мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин осындай сандарды алға тартты. Бұған қоса депутаттардың өздері әзірлеген 9 заң жобасы бар. Бүгінде парламент қабылдаған заңдардың 32-сіне елбасы қол қойып, олар заңды күшіне енді. Биыл елімізге 14,5 миллиард ақш доллары көлемінде шетелдік инвестиция тартылған. Бұл осыдан 8 жылғы рекордты көрсеткішпен пара-пар. Бұл туралы Казнекс, Инвест, Экспорт және инвестициялар жөніндегі Ұлттық агенттігі акционерлік қоғамының төрағасы Борис Би Жангуразов мәлімдеді. Мысал үшін Ақтаудағы кендерлі курортының құрылысына германиялық инвесторлар 1 миллиард ақш долларын құйған. Ал Қытайдың мұнай өңдеу саласындағы үлесі 3 миллиард долларға жуықтайды. Дегенмен аспан асты елі еліміздегі инвесторлар қатарында тек 8-ші орында. Елімізге 65 миллиард доллар көлеміндегі инвестиция құйған Голландия елі көш бастаса 23 миллиард доллармен Америка құрама штаттары 2-ші орында. Үштікті 13 миллиард доллар үлесімен Франция түйіндейді. Анықталғанда шетелдік инвесторларды көлік құрастыру, ауыл шаруашылығы, сауда-саттық және химиялық өнеркәсіп салалары қызықтырады. Ал металлургия секілді кен орындары көп жағдайда инвесторлардың назарынан тыс қалып жатыр. Өйткені темір бағасы бүгінде қымбат емес. Еліміздің валюта нарығындағы соңғы деректерге тоқталсақ, Қазақстан қор биржасындағы таңғы және күндізгі сессияның қорытындысы бойынша ақш долларының орташа бағамы 332 теңге 61 тиын. Сауда-саттық көлемі 162 миллион ақш долларынан асты. Енді әлем жаңалықтарынан. Анталияның такси жүргізушілері ел ішінде жиілеген террорлық оқиғаларға қарсылық білдіру үшін бейбіт шеруге шықты. Шерушілер 3000-ға жуық көлікпен орталық көшелерді жүріп өтіп, әлемдегі қарулы қақтығыстар мен лаңкестік әрекеттер тоқтатып, бейбітшілік пен тұрақтылық орнасын деп ұрандатты. Биыл түрік елінде жыл басынан бері 28 ірі террорлық акт тіркелді. Тек тамыз айында ғана 8 лаңкестік оқиға болыпты. Оның салдарынан 94 адам қаза тауып, 505 азамат жараланды.
Malumunuz üzere ülkemizde artan son dönemdeki terör olayları. Жүргүзүүчүлөр адамзатты дүрлүктүргөн терроризмге өз каршылыктарын билдирди. Биз бейкүнө адамдардын жер жастанып, отбасылар менен туугантуустардын кайгы жамылганын каламайбыз. Отанымызга опасыздык жасагандар менен адам өмүрүн кыйган жендеттердин бул аяусуз аракеттерин катаң айыптайбыз. Ауғанстан астанасы Кабулда парламент депутатына қастандық жасалды. Шабуылды ұйымдастырушылар жарылғыш затты саясаткердің көлігінің астына жасырған. Жарылыстан халық қалаулысының оққағары қаза тауып тағы үш адам жарақат алды. Ал депутаттың өзі дін аман, қастандықты әлі ешқандай топ мойнына алған жоқ. Айта кетейік, Ауғанстанда соңғы уақытта қауіпсіздік жағдай ушығып кетті. Өйткені талиптер елдегі ықпалын кеңейту үшін ірі қалаларға шабуылды жиілеткен. Иракта үкіметі жасақтары ланкестік ұйым башыларының бірі Абу Харис Аль-Матютиді қолға түсірді. Қауіпсіздік қызметтің арнайы тобы оны шахардың Тигр өзенінің сол жағалауындағы Бакыр орманда тұтқындаған. Сонымен қатар тағы 14 содыр ұсталды. Әскерлер қарулы топтың ізіне жергілікті тұрғындардың көмегімен түскен. Ал Ирак және Левант ланкестік ұйымының басшысы Әбу Бәкір Әл-Бағдадидің қазір қайда жүргені белгісіз. Ақпарат құралдарының хабарлауынша ол Масулда немесе Сирияда болуы мүмкін. Венесуэлада әскерлердің бақылауындағы аймақтарда жемқорлық жайлап халық зардап шекті. Өйткені өңірлерде заңсыз ашылған базар көбейген. Сырттан жеткізілетін азық түлік 10 есе қымбат бағамен сатылады. Тіпті әскерлер жүк көлігін кемежайға кіргізу үшін де ақша сұрайды екен. Айта кетейік, 2014 жылғы мұнай дағдарысынан кейін Венесуэлада азық түлікпен байланысты жағдай ушығып кетті. Ал биыл шілде айында президент Николас Мадуро мәселені шешу үшін елдегі басы теңіз кемежайларды әскерлердің бақылауына берген. Осымен қатар қажетті тауарларды сатып алу және бөлме айналысатын жаңа орган құрған. Ақшта қауіпсіздік қызметі Дональд Трампты ұлықтау рәсімі кезінде жаппай тәртіпсіздік бола ма деп алаңдап отыр. Сондықтан жаңа президенттің жақтастары мен қарсыластары арасында қақтығысы болдырмау үшін барлық шара қолға алынып жатыр. Алдын ала мәлімет бойынша салтанатты рәсімге Трамптың 1 миллионға жуық жақтасы келуі ықтимал. Айта кетейік, ақшыдың 45-ші президенті Дональд Трампты ұлықтау рәсімі 20-ші қаңтарда Капитолий белесіндегі конгресс ғимаратында өтеді. Салтанатты шараға 1600-ден астам қонақ қатыспақ. Шығыс Қазақстандық төтенше жағдай департаментінің мамандары тұрғындарға жаңа жылда өрт қауіпсіздігін сақтауды ескертеді. Өңірде жыл басынан бері 1800-ге жоқ өрт оқиғасы тіркеліпті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3 есе көп, 54 адам тілсіз жаудың құрбаны болған. Оған электр жабдықтары мен пешті дұрыс пайдаланбау және газды қолдану ережелеріне немқұрайлы қарау себеп болған. Сондықтан мамандар мереке қарсаңында тұрғындармен кездесіп, өрт қауіпсіздігі ережелерін егжей-тегжейлі түсіндіріп жатыр. Әсіресе заңсыз от шашу саудасымен күрес қыза түскен. Бүгінде рұқсат етілмеген өнімді сатқан 16 азаматқа әкімшілік жаза тағайындалды. По результатам рейдовых мероприятий сотрудниками. Жаңа жыл қарсаңында жүргізілген 19 рейд барысында жарылғыш заттардың сақталу жайын, сатылу орындарын бақыладық. Талаптарды бұзған 16 адамға 25 айлықтық есептік көрсеткіш, яғни 800 мың теңге айыппұл тағайындалды. Тұрғындарға рұқсат етілген пиротехникалық өнімдерді қайдан және қалай алуға болатынын, сенімді фирманың өнімдерін қалай ажыратуға болатынын да түсіндірдік. Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшылары аймақтағы тұмауға қатысты қалыптасқан жағдайды қатаң бақылауға алды. Өйткені эпидемиологиялық маусым басталғалы бері тұрғындардың жедел респираторлық вирустық инфекцияға шалдығу көрсеткіші 62%-ға өскен. Қазан айының бірінен бері 18 мыңнан астам адамның осы вирустық инфекцияны жұқтырғаны анықталды. Осы кеселмен өкпе қабынуының кесірінен 4300 науқас аурухана төсегіне таңылды. Соның ішінде 20 тұрғын тұмауға шалдығыпты. Оның 6-ауы жүкті әйелдер болса, қалғаны 14 жасқа дейінгі балалар. Қазір Талдықорған қаласының өңірлік жұқпалы аурулар ауруханасы науқастарға лық толы. Вирустық инфекцияның алдын алу мақсатында облыстық бюджеттен 191 миллион 300 мың теңге бөлініп, оған екпе сатып алынды. Дер кезінде екпе жасалған адамдардың арасында жұқпалы ауруға шалдыққандар жоқ, дейді Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшылары.
Сенатта халықаралық олимпиада жеңімпаздарын құттықтады. Комитет төрайымы Дариға Назарбаева информатика пәнінен өткен бүкіл ресейлік олимпиаданың бас жүлдегерлеріне сыйлық табыстап, дарынды жастарға сәттілік тіледі. Айта кетейік, бірқатар мемлекеттерден 204 команда қатысқан білім жарысында біздің мектеп оқушылары оза шапты. Екі күн қатарынан түрлі сынақтардан сүрінбей өтті. Енді олар әлемнің ең озық оқу орындарында білім алуды мақсат тұтып отыр. Бұл балаларымыз келешекте осы тек қана олимпиада жетістіктерімен жетіп қана қоймай, Қазақстанның атын ол шетелге барып оқуларын оқып, сол жақтағы үлкен компанияларда, Google сияқты, Facebook сияқты үлкен компанияларда тәжірибеден өтіп келіп, елімізге келіп, еліміздің игілігі үшін жұмыс істейміз деп қазір белдерін буып отыр. Сондықтан бұларға сәттілік тілейміз. Америкадан мысалы қазір тапсырып жатым университеттерге. Бірінші қаңтар кезінде бітеді, сон барлық тапсырулар Гарвард, Стэнфорд деген сияқты университеттер бар, жақсы. Қазір бар күш мысалы сол жерде тапсырып жатырмын. Қазақстанда IT технология индустриясы бай дамытып, сол өз күшімді салмақшымын сол жерде білім алғаннан кейін. Түбіртекті талап етте сыйлық ұтып ал акциясының жеңімпазы анықталды. Бас жүлдеге тігілген Шевролет маркалы автокөлікті Петропавл қаласының тұрғыны Равиль Хайрулин жеңіп алды. Естеріңізде болса, аталмыш шара ағымдағы жылдың 1 қазанынан 15 желтоқсан аралығында өтті. Оны мемлекеттік кірістер комитеті мен атамекен палатасы бірлесіп ұйымдастырған. Акцияға республика бойынша 27 мыңдай қазақстанды қатысып, мемлекеттік кірістер органдарына 1,5 миллионнан аса фискалды түбіртек жіберген. Жеңімпазды анықтау үшін арнайы компьютерлік бағдарлама қолданылды. Мы с женой, в принципе, всегда требуем чеки. Біз жұбайымыз екеміз дүкенге барғанда үнемі чек талап етеміз. Сосын 4-ші қазан күні чектерді байқауға қатыстырдық. Жалпы алғанда 89 чекті жүктеп біз. Соның ішінде қызымыз алған бір чек жеңімпаз атанды. Енді міне автокөлік иегері атанып отырмыз. Астаналықтар шаңғы тебуден жарысы мереке қарсаңында ұйымдастырылған шараға 90-нан астам адам қатысты. Мұнда еңкейген қарттан еңбектеген балаға дейін бар, ең кішкентайының жасы 9-да. Спортшылар жас шамасына қарай 7 топқа бөлініп өзара мықтыны анықтады. Балалар 1 шақырымды еңсерсе, үлкендер 5 шақырымды жүріп өтті. Мәре сызығына 1-ші жеткендер жүлдесіз қалмады. Айта кетейік, кез келген тұрғын жасыл белдеуде орналасқан веложолда демалыс күндері тегін шаңғымен коньки тебе алады. Мен 4-ші сыныпта оқимын. Шаңғы тебуден өтетін жарысқа алғаш рет қатысып тұрмын. Қобалжып тұрмын. Өйткені жарысқа қатысушылардың ішінде ең кішкентайы мен екенмін. Сондықтан кіші топтың қатарында 1-ші шақырымды жүріп өттім. Белге орталығында 2,5 мың желаяқ Сантаның бас киімі мен жидесін киіп түнгі Брюссель орталығымен жүгірді. Дәстүрлі қайырымдылық Рождестволық жарыс 4 және 8 шақырымдық межелерге бөлінді. Әуесқойлар мен кәсіби спортшылар қатары сынға түсіп қаланың көрікті жерлерімен жүгіріп өтті. Денсаулық пен көтеріңкі көңіл күй мерекесінің мақсаты халықты мейірімділік пен рақымшылыққа шақыру дейді ұйымдастырушылар. Өйткені әрбір қатысушы баспанасыздарға 1 еуродан садақа берді. Жыл сайын қатысып келем. Бұл мен үшін сын, өз өзімді шыңдау түсу мүмкіндігі. Осындай спорттық әрі мерекелік шаралар денсаулыққа пайдалы. Екінші мақсаты қайырымдылық. Мұндай қолдау мұқтаж адамдарға әсіресе Рождество мен жаңа жыл қарсаңында өте керек. Жүгірумен бұрыннан айналсам, түрлі марафондарға да қатысқам. Ал бүгін өзіме үйреншікті спорт мерекелік көңіл күймен ұласып жатыр. Сонымен ерекше, біз Брюссельде белгілі Гранд Пляс алаңымен және Манникен Пис мүсіні жанымен жүгіріп өтеміз. Осының барлығы жиналып келгенде ұмытылмас сәт береді. Рождество секілді сиқырлы сәтте жүгіру мен үшін қуаныш. Әзірге айтарымыз осы, келесі сағатта жаһан жаңалықтарымен қайта жүздескенше.